Тәуелсіздік мерекесінің негізгі логотипі бекітілді. Бүгін мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықованың қатысуымен тәуелсіздік тойын өткізу бойынша құрылған мемлекеттік комиссияның отырысы өтті. Жиында іс-шараларды дайындау және өткізу бойынша мемлекеттік органдардың жұмысын үйлестіру мәселелері талқыланды. Комиссия мүшелерінің пайымдауынша тәуелсіздік мейрамы той тойлайтын емес, ой ойлайтын мереке болуы тиіс. Себебі ең алдымен бұл азаттықтың екінші мүшел тойы болайын деп тұр. Гүлшара Халықова тәуелсіздік мерекесі мемлекеттілікті, халықтың бірлігін одан әрі нығайтуға ықпал ететіне сенім білдірді. Тәуелсіздік біздің басты байлығымыз. Оны біз сақтауға, нығайтуға және болашақ ұрпаққа лайықты табыс етуге тиістіміз. Еліміздің 25 жылда жүріп өткен ғасырға татитын жолы қастерлі тәуелсіздігіміздің арқасы, елбасының ерен еңбегі. Біз жеткен жетістіктерімізді айтып қана қоймай, болашаққа нық сеніммен қарауымыз керек, осыны жастарға да көрсете білуіміз керек. Жыл бойы тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған түрлі бағыттарды қамтитын аймақтық, республикалық және халықаралық деңгейдегі 254 іс-шара өткізу көзделген. Оның ішінде 170 іс-шара орталық деңгейде, 84 іс-шара өңірлік деңгейде өткізіледі.